Аға, короче, мынау бүкіл продукты, алған продукты ол сізге. Маған? Маған? Сізге, аға. Қой, не деп тұрсың? Ал? Рас айтам, аға. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Босадыңыз ба, аға? Мен босадым. Сіз енді арлап Қанша арба? Арлап алып жүресіз ба? Иә. Не алмақсыз? Жоқ, сіз не аласыз? Андай алма, салма. Менімен бірге жүре беріңіз, айтам ғой. Қанша ренжітпеймін, аға? Ондай жүретін болса, ой, қиын болмай ма? Қанша? 5 мың болады. 5 мың? Уа, аға, сіз көтеріп жіберген емес, 5 мың теңге. Мақұл сізге. Қаншаға түсесіз? 1000 теңге түсті, мақұл. 4000 теңге? Иә. Жоқ, былай енді сіз арлап, мен сізді алып жүресіз ғой, аға. Аға, менде ше, шыны керек ше. 3-ақ мың бар. 3,5 мың болса. Болыпты, 3000, тез тез болса жүріңіз, онда продуктыдан бастап былай кете береміз. Аға, сіз өзіңіз салып тұрасыз ба? Иә, нені салып тұрамын, өзім салып кете беремін. Барлық заттарды? Иә, иә. Есіміңіз кім, аға? Төребек. Төребек? Менің есімім Самат болады. Самат, танысқаннан қуаныштымыз ғой. Самат, сіз қуанышты емессіз ба? Ау? Қуанышты емессіз ба? Қуаныштымын. Ha, солай десең, ыңғайсыз болып қалды, біртүрлі болып қалды. Болды ма, аға? Болды. Туралап алдыңыз ба? Мен берген бәрін алдым ғой. Бергеннің бәрін алдым ғой. Бір зат жоқ. Е, бір зат жоқ па, не бәле? Қандай бір зат? А? Аға, мынаның ішінде бір зат жоқ қой. Ай, білмеймін не. Бәрін салып алдым. Жоқ, серьезно, аға. Серьезно? Солар. Тәтті ма? Тәтті. Тәтті. Аға, короче, мынау бүкіл продукты, алған продукты ол сізге. Маған? Сізге, аға. Қой, не деп тұрсың? Ал? Рас айтам, аға. Жоқ, рас айтам. Самат? Танымаймын. Көмектеседі? Танымаймын. Сізге. Оған деймін. Аға, рас айтам, бүкіл продукт. Блогер жігіт, көмектеседі. Рахмет, білмеймін. Ойнап отырмын. Танымаймын. Самат деген жігіт. Тикток Самат көрдейді да олар. Мен мені тикток бұны. Тикток Самат көрдейсіз ғой деген сіз. жігіт. Тикток көретіндер біледі ғой. Ризасыз ба? Ризамын, иә. Алғысыңды айт енді. Рахметіңізді айтып андайсың. Рахмет, Алла разы болсын. Иә. Жақсы, тірі аға. Береке берсін. Ісіңізге береке берсін. Айтқаныңыз келсін. Аман болыңыз. Мен ана Астанада арба айдадым ғой. Еттер келіп қалады да, ана құдайы құдай қылады деген балдар шақырып келемін де тарата, сондай көп кездескен ет құдайы. Мындай бірінші рет. Молодец. Алла разы болсын. Душа сердце золотая ғой менде. Иә. Жақсы, аға. Аман болыңыз. Сізге. Иә, молодец. Алладан қайтсын. Сенбей тұр ғой. А, сенбей қорқытты ғой, саған айттым. Өзі сенбей тұр анада. Амалым қанша, мылқаудың күнін кештім мен, мылқаудың күнін.